ажары артқан ауыл ақтөбе облысы шалқар ауданындағы мөңке елді мекенінде атқарылған іс көп мұнда биыл ауыз су құбыры тартылып жатыр әсіресе ауыл жастарының ісі көп көлгі. олар туған жерлерінің көркеюіне зор үлес қосып келеді тұрғындар алдағы бірер жылда жағдайымыз қаладан кем болмайды деп отыр ауыл көркіне көз тояды алайда алыстан су тасыған тұрғындарды көргенде әттеген ай демеске амал жоқ гүлжайнар наменова арбасын сүйреп күніне 2-3 мәрте сағаттап берілетін суға асығып барады өйткені темір жол бойындағы ұңғыма суы ауылға түгел жетпейді ауылымыз ауыл болғалы су тасып келе жатырмыз бұрынғы қалқоздың сапқоздың уақытынан осы атпадан су тасимыз ауыз суды біздерге қиын осы күніге 2-3 үш рейс, дегенмен ауылды алаңдатқан бұл мәселе шешімін таппақ сметалық жобасы дайындалып бейл алғашқы жұмыстар басталды су қобыры келер жылы әр үйге жеткізіледі аймақта алғаш болып осы мөңке ауылының көшесіне айнадай тегіз тас жол төселді оның бір бөлігі ақтөбе шалқар негізгі жолына қосылады ауылдық жерді біз біріншіміз деп ойлаймыз бұндай көше жақсы қаңыр, басқа жерлерден мынау қазір бізге өте мақтаныш болып тұр ауылға Кешкісінде, ертеңісінде осы қыдырып жүрген жастарды көресіңдер ауыл жастарының ел үшін атқарған ісі аз емес жастар саябағын салып мөңке бабаға бююст орнатқан мектеп ауласына ойын алаңын салып жеке демеушілер оқушыларға спорттық киімдер тарту етті ауылға ұлы отан соғысы ардагерлеріне арналған ескерткіш жаңартылып жаңадан саябақ құрылысы салынып іштеріне ағаш отырғызылып жаңартылды отыз жылғы түлектердің демеушілігімен ә, ауылымызда ә, ипподром яғни ат жарысына арналған орынға ә, адамдардың тұратын ә, орны қоршалып ә, жасақталды биылда ауылдың жанашырлары жай жатпады тал терек отырғызып бұрқақ салып жатыр ауылдың игілігі үшін отырғызылған осы нысандарды тұрғындардың өзі күтіп баптайды ол үшін жеті адам жұмысқа тартылған жақсыбек кемал бақытжан едігеев қазақстан ұлттық телеарнасы ақтөбе облысынан